Ассаламу алейкум, құрметті киносүйер қауым. Эфирде профиль бағдарламасы және де мен Олжас Альжанов сіздерді әлемдік киноның соңғы жаңалықтарынан хабардар етемін. Сіздер тағы да бізбен біргесіздер. Демек, сіздер кино әлеміне бей жай қарамайсыздар. Күн сайын кино әлемінде түрлі оқиғалар болады. Ең негізлері осы бағдарламада баяндалады. Бүгінгі бағдарламада Томми Виркула мұстандарға қарсы сиквелінің режиссерлігінен бас тартты. Кекті құстар туралы ойындардың дыбысталуына актерлық құрам таңдалынды. Джозеф Гордон-Левит Эдвард Сноуденнің рөліне келісті. Бұған дейін Paramount және де MGM студияларының мұстандарға қарсы сиквелін түсіретін жайлы айтқанбыз. Бірақ енді бірінші бөлімді түсіріп, сиквел өндірісі жайлы мәлімдеген Томми Виркуланың бұл қызметті атқарудан бас тартқаны белгілі болды. Оның айтуынша, бұл мәселе басқа да жобалар мен жұмыстар кестесінің тығыздылығымен байланысты. Себебі режиссер жайғана сиквелдер түсірілімінен басқа да үлкен жұмыстармен айналысқысы келеді. Мен мұстандарға қарсының екіншісін түсірмейтін болдым. Соңғы уақытта маған мүлдем басқа дүниелер ұсынылуда. Сондықтан бұл жайғана жұмыс басымдығы. Мен өлі қар мен мұстандарға қарсы екеуін түсірдім. Енді сиквелдерден демалғым келеді. Студияда фильмге арналған менің сценарийім бар. Мен оның тағдырына қарсы болмасам да өзім түсіргім келмейді. Естеріңізге сала кетейік, Джереми Реннер мен Джема Артертон түскен бірінші фильм 2013 жылы жарық көрді. 50 миллион долларлық бюджетпен әлемдік сатылымда 225 миллион долларға жуық қаржы тапты. Осыдан студия сиквел түсірмек болды. Дегенмен енді режиссер іздеу керек. Реннер мен Артертонның да картинаға түсуі ресми бекітілген жоқ. Аңызға айналған әлемдік өз лентасын құрастырған ертегіші өмірбаяндық фильм түсіреді. New Line Cinema студиясы жазушы Фрэнк Баум туралы фильм жұмысымен айналысады. Сюжеттің негізінде үстіміздегі жылы кинематографистік өнер мен ғылым академиясы өткізген байқауда Никол стипендиясын алу үшін жеңімпаз атанған Джош Голденнің сценарлық өтінімі жатыр. Картина Оз елінен шыққан таңғажайып сиқыршы атты балаларға арналған ең танымал туынды жазып, белгілі болған американдық жазушы мен оның өмірі туралы баяндайды. 1900 және 1918 жылдары Баум ертегі елі туралы 14 кітап жазған. Баумның ең танымал жарық көрген Оз елінің сиқыршысы картинасы 1940 жылы Оскардың екі бірдей марапатына үздік түпнұсқа саундтрек және үздік ән санаттары бойынша ие болған. Танымал франшиза бүгінгі таңда да өз өзектілігін жоғалтпаған. 2013 жылы Оз ұлы әрі қорқынышты блокбастері әлемдік сатылымда 493 миллион доллар жинаған. Сексенші жылдары КСРО-да пайда болған компьютерлік ойын үлкен экранға шығады. Трэшет Интертеймент өндірістік компаниясы Тетристің кино нұсқасымен айналысатын мәлімдеді. 1995 жылы бұл компания «Қан құйлы шайқас» атты видео ойынды сәтті жарыққа шығарады. Мұның режиссері сол кезде тым жас болған Пол Андерсон. Тетриске продюсерлік ететін компанияның басшысы Лоуренс Касанов киноға арналған нұсқаның эпикалық ғылыми фантастикалық шытырман болатынын айтып уәде берді. Видео ойындардың бұрын шыққан нұсқаларын қазіргі таңда көптеген танымал тұлғалар пайдалануда. Атап айтсақ, Данкан Джонс «Варкрафтты», Дак Лайман «Сплинтер Селді», ал Сет Гордон «Анхартедті» өңдеуде. Бұл жаңалықтан кейін ойындардың экрандағы нұсқасы туралы тағы бір жаңалық анықталды. Ең танымал Angry Birds мобильді ойындарына негізделген мультфильмге Sony Pictures жауапты. Студия анимациялық жобаның актерлік құрамымен танысты. Тақ ойындары хикаясында ергежейлі Тирион Ланнистердің бейнесін сомдаған Питер Динклейдж ойындағы ең үлкен құс. Деңгейлердің бірінде барлық доңыздармен бір ретте айқаса алатын құдіретті бүркітті дыбыстайды. Бұдан басқа, жобаға біз Миллерлеріміз фильмімен танылған Джейсон Судейкис, салқын жүректе Олафқа өз дауысын сыйлаған Джош Гатт, келінің құрбыларында ойнаған Майя Рудольф және басқалар қатысады. Жобаның қоюшылары Фергал Райли мен Клей Кейтестер болмақ. Естеріңізге сала кетейік, Angry Birds ойындарының құрастырушылары Rovio атты фин компаниясы. Бұл ойын 2009 жылы жарыққа шыққан. Ойынның мақсаты – доңыздарды ойын садақпен өлтіру, ал оқтың қызметін құстар атқарады.
Джозеф Гордон Левит, Оливер Стоунның өмір баяндық драмасындағы Эдвард Сноудың рөліне басты үміткер болып табылады. Картина «Адвокат Сноуден» Анатолий Кучериннің «Сегіз аяқ уақытты» атты романына негізделеді. Бұл кітап деректі жанрмен жазылып, Сноуденнің ісіне көбірек назар аударылған деп есептелінеді. Стоун өзінің бизнестегі серігі Моц Борманмен бірге осы жылғы жазда кітапты экранға шығару құқығына ие болған. «Адвокат Сноуденнің» кітабынан басқа режиссер тағы бір шығарманы негізге алады. «Гардианның» тілшісі Люк Хардинг Сноуденнің құжаттары әлемдегі іздеуде жүрген ең танымал адам оқиғасы кітабын жазған. Енді оның туындысы да сценарийге енгізіледі. Лентаның түсірілімі келесі жылдың басында басталады. Гордон Левит келісім шартқа қол қойылмаса да, жобаға қатысатынын мәлімдеді. Джозеф Гордон Левит ойнаған экрандағы соңғы жұмысы «Күнәлер шаһары» фильмі деп аталады. Сноуденнің өмір жолына қатысты өз нұсқасын Sony Pictures студиясы да көрермендерге тарту етпек. Фильмнің сюжеті Пулитцер сыйлығының иегері Глен Гринвельдтің «Тығылатын жер жоқ» атты кітабына негізделеді. Кинолентаның продюсерлері Skyfall және «Мейірімділік кванты» атты бандиандықтарға арналған фильмдермен танылған Барбара Брокколи мен Майкл Уилсон болма. Гринолдтың «Тығылатын жер жоқ» кітабын жарыққа шығару құқығы Голливудты өткен жылғы күзде қызықтырған. Бірақ әлеуетті сатып алушылар фильмнің шынайы өмірде орын алатын оқиғасы негізінде қалай түсіретіні жайлы алаңдаған болатын. Төртінші желтоқсанда еліміздің көгілдір экрандарында «Елбасы жолы» киноэпопеясының жалғасы көрсетіледі. Тығырықтан жол тапқан атауымен жарық көрген картинаның төртінші бөлімінде ұлт көшбасшысының өткен 100 жылдықтың 70-ші, 80-ші жылдарындағы өмірі суреттеледі. Тығырықтан жол тапқан толық метражды көркем фильмі отандық көрермендердің ерекше ықыласына ие болған «Елбасы жолы» киноэпопеясының «Балалық шағымның аспаны», «От өзен» және «Теміртау» атты фильмдерінің жалғасы. Аталмыш кинотуындылар отанға, елге қалтқысыз да адал қызмет етудің жарқын көрінісі, сондай-ақ ұлт мәдениеті мен қазақ кинематографиясының дамуына ерекше әсер етті. Фильмде бас кейіпкер Сұлтанның қармет комбинаттың партия хатшысы қызметінде жүріп, қысқа мерзімнің ішінде жалаң идеологияның негізінде сылбырлыққа бой алдырған партия комитетін қармет комбинаттың ең басты жұмыс орталығына айналдырғаны, қордаланып қалған барлық әлеуметтік күрделі мәселелерді шешкені, жүйелі де табанды күресі ерен еңбегі баяндалады. Жұмысшылар мүддесін қорғау және еңбек жағдайын жақсарту жолында Сұлтан батылдығымен ғана емес, сонымен қатар мемлекет қайраткеріне тән қасиеттерімен көзге түседі. Өндірісте жинаған мол тәжірибесінің, мақсатшылдығының және табандылығының арқасында ол небір кедергілерден сүрінбей өтіп, әріптес металлургтер арасында кең танылып, зор құрметке ие болады. Түсірілімі 3 айға созылған фильмнің жұмыстары Қазақстан және Ресей елдерінде жүргізілді. Негізгі бөлігі Қарағанды және Теміртау қалаларында өтсе, ал қалғаны Алматы, Астана және Мәскеу қалаларында ұйымдастырылды. Негізгі түсірілімдерге барлығы 67 нысан пайдаланылды. Оның ішінде Ресейдегі Кремль, Қызыл алаң, Сил зауыты, Ресей мемлекеттік кітапханасы, Қазақстандағы ArcelorMittal Теміртау, Теміртаудағы мәдениет сарайы және тағы басқалар. Киноэпопеяның сценарийін Нұрсұлтан Назарбаевтың «Әділеттің ақ жолы», «Бейбітшілік кіндігі» және «Еуразия жүрегі» шығармаларын негізге ала отырып, белгілі драматург-сценарист Шахимарден Құсайынов, Рүстем Абдрашев және Геннадий Земель жазды. Фильмнің қоюшы операторлары Александр Плотников және Сапарбек Қойчуманов. Кинооператорлар түсірілім барысында 5К форматында түсіретін соңғы үлгідегі Red Epic камерасын пайдаланды. Киноэпопеяға түскен актерлар туралы да айта кеткен жөн. Аталмыш фильмде кейіпкерлердің барлығы дерлік өмірде болған шынайы тұлғалар болғандықтан, олар ең алдымен портрет реттік сәйкестігі бойынша іріктелінді. Негізгі құрамда 20 актер, эпизодтық рөлде 30, ал көпшілік түсірілімде 2000-ға жуық актер жұмыс істеді. Осымен біздің бүгінгі бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Бізбен уақыт өткізгендеріңіз үшін рахметімді айтамын. Бізді көріп, сапалы кино жайлы ақпаратқа қанығыңыз.